Естеріңізде болса, өткен 2022 жылдың мамыр айында Ақтөбе қаласында жоғары оқу орындарының электрондық мекен-жайларына жарылғыш құрылғылар салынғаны туралы хабарлама келіп түсті. Аталған мекен-жайларға барлық шұғыл қызметтер, саперлер мен кинологтар қызметтік иттермен барды. Қызметкерлер мен оқушылар эвакуацияланды. Жарылғыш құрылғылар табылған жоқ. Облыс полиция департаментінің экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері жедел іс-шаралардың барысында Батыс Қазақстан облысының мектептерінің бірінің 10-шы сынып оқушысын анықтап, полиция бөліміне жеткізді. Оқушы істеген ісін мойындады, полицейлер компьютерлерді тәркіледі. Айта кету керек, құқық қорғау органдарында осындай қылмыстарды анықтауға және ашуға арналған жаңа техникалық құралдармен жабдықталған арнайы бөлімшелер бар. Ақтөбе облысы полиция департаменті терроризм актісі туралы жалған хабарлама жасаған үшін 5 жылға дейін бас бостығынан айыру түрінде қылмыстық жауапкершілік көзделгенін және бұл қылмыс ауыр қылмысқа жататынын ескертеді. Егер жалған терроризм туралы хабарлама кәмелетке толмаған баладан келсе, онда оның әзілдері ата-анасына жүктеледі. Сонымен қатар, жасөспірімнің ата-анасынан арнайы қызметкерлердің жалған қоңырауға жұмсаған шығындар өндіріледі.